Құрметті дәрістермен бірге мен Бағизат. Достар, короче, мен жаңа Бекзаттың тапсырмасын істемекші болғам. Бекат топ KZ-тің. Сол істемекші болғанда мен істедім. Істедім, бірақ видео ютубқа салынбады. Неге екенін білмеймін. Ютубқа жібермей қойды. Сосын мен өз тапсырмамды бердім, ол да болмады. Мен қазір тілімді мұрныма тигіземін. Егер осы қазір тілімді мұрныма тигізсем, ол ұтылады Бекзат. Ал, кеттім. Күгі! Достар, тигіздім мұрныма. Тілімді мұрныма тигіздім. Енді достар, мен Бекзатқа тапсырма берейін. Егер істеймін десе. Короче, егер істемейтін болса, мен бұны ұтатын боламын. Бұл сайыста. Короче, не істесін? Жұмыртқаны алсын. Ішіне өз сияқты қант, маған берген тапсырма сияқты бір қант салсын. И жұмыртқаға қант салсын. Кәдімгі мынандай жұмыртқаға полный бәрін ішесің. Қант салсын, қант саласың, одан кейін тұз саласың, ішіне кішкене май қосасың, одан кейін соны ішесің, сосын бетіңді етке жалатасың. Короче, егер осыны істей алатын болсаң, істе, егер істей алмасаң, сен ұтылатын боласың. Сонымен, короче, достар, мен видеомды аяқтаймын. Біз қазір карантин болғандықтан сіздер үшін керемет видео түсіріп жатырмыз. Сол себепті арнаға тіркеліп, 190-ға 3 подписчик жетпей тұрмыз. 3 подписчик, достар. 3 подписчик жинап тастайық. Ал ендеше сау болыңыздар.